Alimen Aya. Кошегім, қарашы маған, кошегім. Кошегім, қарашы маған. Ая, кел, доп ойнайық. Жарайды, Али, ойнайық. Әлі күте тұр, қазір әкелемін. Жарайды. Доп, домалақ, доп, қызық, домалайды. Доп, домалақ, аспандағы ай домалақ, күнге домалақ. Ая, ая, болсаңшы, не ғып тұрсың? Бол! Қазір, аға! Не болды, ая? Сонша тұрдың ғой. Әлі қарашы, доп неге ұқсайды? Доп неге ұқсаушы еді? Доп, допқа ұқсайды. Жоқ, Әлі, дұрыстап ойланшы, мұна допты неге ұқсатасың? Біздің үйде осы допқа ұқсайды не бар? Домалақ, ойланшы. Домалақ? Ая, түсінбедім, жұмбақтамай айтсаңшы. Әли, глобус. Есіне түсті ме? Глобус, атам бізге жер шары деп көрсеткен глобусқа. Енді, есіне түсті ме? Солай деп бірден айтпаймысың? Глобус, я, ұқсайды, домалақ. Ия, балаларым, глобус бұл жер шарының дәлме-дәл үлгісі. Жерде осындай доп-домалақ және үнемі тоқтамай айналып тұрады. Қандай қызық. Ата, сонда жерді кім айналдырып тұр? Ол тоқтап қалмай ма? Я. Тоқтамайды. Қалай? Мүмкін көп адамдар бірігіп, жер шарын тоқтатпай үнемі айналдырып тұратын шығар? Балапандарым-ау, жоқ, олай емес. Бұндай іс адам қолынан келе қоймас сірі. Ия, бұл бір құдіретті құбылыс қой. Қызық екен. Мектепке барғанда, бұл сұрақтарының бәріне де жауап табасыңдар әлі. Бәрі де өз уақытында. Асықпаңдар, құлындарым. Мектепке барамыз, балақай. Мектепке. Мен жақсы оқитын болам. Мен де. Ата, мектепте глобус бола ма? Я. Айналайын. Әрине болады. Солай ма? Мынау біздің еліміз Қазақстан. Керемет. Біздің ел Қазақстан. Ата, мұналарда біздің Қазақстан сияқты елдер ме? Ия, балам. Мұнау көршілес Қырғыз елі. Мұнау Өзбекстан. Ал мұнау Ресей. Мұнау ше, ата? Бұл көршілес Қытай мемлекеті. Ата, мұнау ше кішкентай екен? Бұл Жапон мемлекеті ғой. Жапония деп татайды. Ия, кішкентай екен, ал біздің ел үлкен. Ата, мемлекет деген ел деген сөз бе? Дұрыс айтасың, Әлижан. Ел мен мемлекеттің мағынасы бірдей. Түсіндік, ата. Жер шарында көп ел бар екен ғой, ата. Ия, көп екен. Ия, жер шарында көптеген елдер бар. Бұл елдерде де біздің еліміздегідей сан алуан халықтар мекендейді. Ата, сан алуан халық дейсіз бе? Ол қалай? Сан алуан дегенім, әр түрлі халық, яғни ұлт өкілдері өмір сүреді дегенім ғой, балам. Ата, біздің елде қандай ұлттар бар? Қазақ халқы.
Біз қазақпыз ғой. Айналайын құлыным. Дұрыс, біз қазақпыз. Мен де қазақпын ғой, ата. Әрине, аятай, әрине. Сен де, әли де, әжең де, бәріміз қазақпыз. Қазақ жерінде орыс, өзбек, қырғыз, түрік, грузин, шешен, Әзірбайжан сияқты тағы да көптеген ұлттар бар. Ата, Астанадағы біздің көршіміз Миша ағайды білесіз ғой. Көрші Михайлды айтып отырмысың? Иә. Иә, білем. Мен де білем. Миша ағайыңның ұлты неміз? Мен оның әкесімен ұзақ жылдар қызметтес болғам. Неміз? Иә. Ата, Миша ағай қазақша сөйлей алады ғой. Миша ағайдың қызы Алина да қазақша сөйлейді. Біз Алина екеуміз балабақшада бір топқа барамыз. Бірге ойнаймыз, доспыз. Дұрыс, дұрыс балаларым. Еліміздегі барлық ұлт өкілдері өзара тату тәтті. Ынтымақ пен достықта өмір сүріп келеді. Қазақ қашаннан да қонақжай халық қой. Елімізде 130-дан аса ұлт өкілдері өмір сүреді. Оо, 130-дан аса. Біз олардың ұлттық салт-дәстүріне ерекше көңіл бөлеміз, құрметтейміз. Оларда біздің тіліміз бен дәстүр салттарымызға құрметпен қарайды. Ынтымақ пен достық деген осы балапандарым. Қандай керемет. Қазақстан бірлік пен татулықтың мекені. Бірлік болмай, тірлік болмас деген халқымызда нақыл сөз де бар. Бірлік болмай, тірлік болмас. Тамаша. Сондықтан да 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні болып белгіленген үлкен мейрам. Отан ана бәрімізге де ортақ. Ая, біз бала бақшада отан ортақ анамыз деген тақпақ жаттап едік қой. Есіңде ме? Есімде. Атаға айтып берейікші. Жарайды, Әли. Тек бірге айтамыз. Қане? Жарайды, кеттік. Отан ортақ анамыз. Ойы көкпен таласқан, ынтымағы жарасқан. Алуан ұлттың төліміз, Қазақстан еліміз. Отан ортақ анамыз, тату тәтті баламыз. О, бәрекелді, жарайсыңдар. Рахмет, ата, рахмет. Жарайсыңдар, құлындарым. Керемет, тамаша, өркендерің өссін. Халық жауқазындай жай қалып келет әне жүздерден шаттық күйі байқалып бейбіт өмір түрлігін халықтардың бірлігін айдай шуақ әлемге баш ететін күн бүгін қағы сары қарасы жүзден асар қарасы бұж айнайды жарасып алуан ұлттың баласы бейбіт өмір түрлігін халықтардың бірлігін айдай шуақ әлемге баш ететін күн бүгін бейбіт өмір түрлігін халықтардың бірлігін айдай шуақ әлемге баш ететін күн бүгін баш ететін күн бүгін